Никто не сглазил. Ал, Гүлмира ханым, ендігі кезек сізге. Осы бесігіміздің оң ба, сол ма екенін анықтап алайық. Екі жағына отырып, оң ба, сол ма, халықтан сұрайық. Былай тербетеміз. Ал, ағайын, бесігіміз оң ба? Керемет, оң дейді. Бесігіміз оң ба? Керемет. Бесігіміз оң ба екен? Керемет, мінекей, үш рет, иә, халықтың алдынан өтіп алдық. Бесігіміз оң екен. Ендеше, мінекей, тышты ма деген ырымымыз бар. Гүлмира ханым, алып кішкентай бүлдіршіндерімізді, иә, деп. Кішкентай бүлдіршіндеріміз қайда, бар ма кішкентайларымыз? А, қыздар мында отыр ғой. Келіңіздер, кішкентай бүлдіршіндеріңізді жіберіңіздер. Пожалуйста, попросим родителей отправить на сцену Лену, наших маленьких принцесс, наших маленьких детей. Пойдемте, пойдемте, не стесняемся, наша вот, наша будущее Казахстана. Пойдем, не стесняйся, пойдем. Келе қойыңдар. Ал, ағайын, мінекей, балапанымыз тышты ма? Апамыз тышты дейді. Кішкентайға берейік, кішкентайларға мында тыштырып берейік.